Армағайын, эфирде ел қорғаны бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі шығарылымында біз Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментіне келдік. Бұл жерге келудегі басты мақсат қоғам дертіне айналған интернет алаяқтық жөнінде сөз ету. Арнамыздан алыстамаңыздар, бірге тамашалайық. Қазір интернет алаяқтық деген ұғымнан а түркейді, алайда әлем желеде алданып сан соғып жатқандар көп. Полиция қызметкерлерінің хабарлауынша интернет алаяқтық жиілеп тіпті жаңа түрлері пайда болуда. Мәселен, сим-картаңыздың жарамдылық мерзімі жақын арада аяқталады деп хабарлама жолдайтындар көбейген. Тіпті осындай уәжбен қоңырау шалатындар да бар. Ол алаяқтардың жаңа түрі дейді тәртіп сақшылары. Ал мұндай қаскөйлермен күресетін арнайы бөлім бар аймақта. Ол сала мамандарының жұмысымен танысу үшін Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің криминалдық полиция басқармасының аға жедел уәкілі Нұрай Арстанбекпен кездестік. Бұл біздің Киберпол арнайы жасағының жұмыс жасау үшін бөлінген жұмыс орны. Яғни Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің бұйрығымен 2023 жылдың маусым айынан бастап Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің базасында Киберпол арнайы жасағы құрылды. Яғни Киберпол арнайы жасағы киберқылмыстарға сонымен қатар интернет алаяқтыққа қарсы жасалған қылмыстардың барлық түрлерін тергейтін және де ашатын арнайы жасақ болып табылады. Қазіргі таңда көріп отырғаныңыздай, осы жерде біздің екі жедел уәкіліміз жұмыс жасау процесінде. Яғни осы Киберпол арнайы жасағына арнайы тергеушілер, сонымен қатар жедел уәкілдер, криминалистер, учаскелік полиция инспекторларымен және де ақпараттық жүйесінде жұмыс жасау жатқан қызметкерлер тағайындалған болатын. Бұл қызметкерлердің бәрі Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығының бұйрығымен тағайындалған болатын. Енді ары қарай таныстырып өтетін болсақ, осы жұмыс орнымызда. Түсіп жатқан арыздарға сүйенсек, алаяқтар азаматтарға қоңырау шалып, өздерін ұялы байланыс операторының қызметкерлері ретінде таныстырады. Кейін сим-картаның мерзімі аяқталғаны және оны ұзату үшін көрсетілген сілтеме бойынша өту қажеттігін айтады. Осылайша алаяқтар банктердің қосымшаларына, ресми аккаунттарға және басқа да жеке мәліметтерге қол жеткізеді. Арнайы тағайындалған тергеушілер жұмыс жасауда. Яғни осы жер толығырақ түсіндіретін болсақ, біздің Өскемен қаласының территориясында, яғни Иртіш, Үлбі және сол жағалау территорияларында жасалған барлық интернет алаяқтық қылмыстар және де кибер қылмыстар тіркеліп, бұдан кейін қылмыстық істер басталған кезде барлық қылмыстық істер осы тергеушілер тергейді. Яғни қылмыстық істердің ашылуын, тергелуі осы кісілердің арқасында жұмыс жасайды. Жұмыс жасаудың ең негізгі принципіміз бұл осы Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі құраған алгоритмге сай болып келеді. Осы алгоритм жөнінде кішкене толығырақ айтып берсеңіз. Жаңағыдай айтап айтқандай, яғни осы интернет алаяқтардың қолдарынан зардап шеккен адамдар 102 арнасына хабарласады. Сол кезде осы кезекшілік тәулікке түсетін арнайы біздің кезекші тобымыз сол адамның арыз алады. Ол арыз міндетті түрде осы мемлекеттік базаға тіркеледі. Одан кейін осы алгоритмге сай ең алғашқы осы қылмыстық іс бойынша бүкіл материалдар жиналады. Материалдар жиналған соң келесі күні осы тергеушілердің қолына бұл материал келеді. Яғни барлық тергеу амалдары осы жерде жүргізіледі. Ол дегеніміз екінші деңгейдегі банктерге сұрау жіберу, кез келген қылмыстық істер бойынша Өскемен қаласының прокуратурасымен санкцияланады немесе келісіледі. Одан кейін ары қарай екінші деңгейдегі банктерге жолданады. Осылай, яғни материалдар бойынша ақпарат жинау арқылы осы деңгейдегі қылмыстық істер тергеледі және де ашылады. Интернет алаяқтық қазіргі қоғамның ең өзекті мәселелеріне айналды. Тәртіп сақшыларының сөзіне сүйенсек, қаскөйлердің арбауына түсіп, қаражатынан қағылғандар саны күн санап өсуде. Полиция департаменті өңір тұрғындарын барынша қырағы болуға шақырады. Қазір интернет алаяқтықтың қандай түрі өршіп тұр? Бұл туралы Өскемен қаласы полиция басқармасының Үлбі полиция бөлімінің тергеушісі Ирина Гертфельдер айтып берді.
В последние годы... Сонгы уақытта тіркелген алаяқтық деректері сан түрлі. Бір емес, бірнеше рет жапа шекен азаматтар бар. Мәселен, өңір тұрғыны үш мәрте алаяқтардың арбауына түскен. Алғашқыда қоңырау шалғанда алаяқтар өзін банктың қауіпсіздік қызметкері ретінде таныстырған. Екінші рет интернет жарнамаға жолыққан. Алаяқтар бұл жолы брокерлік қызмет көрсетуді ұсынып сан соқтырып кеткен. Ал соңғы жағдайға көз жүгіртсек, алаяқтар жапа шекен азаматтардың WhatsApp желісін бұзып, жақындарынан қарызға ақша сұраған. Жақындары оған ақша жолда өздері де сан соғып қалды. Осылайша қаскөйлер шамамен алғанда 10 миллион теңге көлемінде қаржы жымқырған. Қазіргі таңда алаяқтардың түрі артып келеді. Сондықтан азаматтарды мұқият болуға шақырамыз. Полиция департаментіне құрылған арнайы бөлім сізбен біздің қауіпсіздігіміз үшін жұмыс істейді. Бағдарламамыздың түсірілім барысында тергеушілерге арыз шағымын айтып, бірнеше азамат қоңырау шалды. Заблокировали счет, на котором 400 тысяч лежит. Сіз өзіңіздің счетыңызды бұғаттадыңыз ба? Бұл мәселе бойынша мен прокуратураға санкция жолдауды өтіндім. Әзірге жауап бермеді. 15 күнге шектеу қойылды. Сіз маған келсеңіз барлығын түсіндіріп берейін. Қазіргі уақытта интернет арқылы алдау арбау әдісі түрленген дейді құқық қорғау органының өкілдері. Тәртіп сақшылары тұрғындарды сақ болып, күмәнді қоңырау мен хабарламаларға алданып қалмау үшін ақпаратты нақтылауды ескертеді. В целях предупреждения. Алдын алу шаралары үздіксіз жүргізіледі. Мемлекеттік мекелермен тығыз байланыстамыз. Қазіргі таңда облыс аумағында стоп алаяқтық атты профилактикалық шара жүргізіп жатыр. Шара аясында жеке тұрғын үйлер мен көп қабатты үйлерді аралап, жадынамалар таратып, түсіндірме жұмыстарын жүргізудеміз. Өскеменде интернет алаяқтардың саны артқан. Осылайша ақпараттық технология жетістігін теріс мақсатқа пайдаланып, елдің қалтасына түсетіндер көбейген. Әлеуметтік желіні жайлаған алаяқтар көпшілікті аз қаржы салып, еселі пайда табуға болатын жалған ұйымдармен тұзаққа түсіруін әлі тоқтатпай келеді. Келеңсіз жағдайдың алдын алу мақсатында Өскемендегі полиция департаментінің қызметкерлері қала тұрғындарына түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл жолы полицейлер қоғамдық орындарға барып, ақпараттық парақшалар таратып, қаладағы сауда үйлеріне макеттер де орнатуда. Нұрайхан, мен өзіңіз айтып өтсеңіз, бұнда келудегі басты мақсатымыз не? Бұнда келіміз біздің ең басты мақсаты бүгінгі таңда осы Өскемен қаласында жаңадан салынған жағалауында біз халықпен профилактикалық жұмыс өткізіп жатырмыз. Яғни жалпы осы кибер қылмыстармен, соның ішінде интернет алаяқтықтармен күресудің ең негізгі тәсілдердің бірі бұл алдын алу, яғни профилактикалық жұмыстар деп саналады. Сол себептен осы қолымызда бар материалдарды біздің халыққа таратамыз, және де интернет алаяқтықтың негізгі түрлері туралы атап өтеміз. Және де интернет алаяқтықтардың құрбаны болмас үшін қолданатын шаралар, яғни қағидаларды түсіндіріп өтеміз. Жалпы осы профилактикалық жұмысты полиция қызметкерлері күнде өткізеді. Жыл басынан бастап қазіргі таңда бізде облыс аумағында стоп алаяқ атты жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Сол іс-шараның барысында, яғни пәтерлерді және де жер үйлерді аралап, полиция қызметкерлері адамдарға осы интернет алаяқтықтардың түрлері туралы түсіндіру жұмыстарын өткізуде. Міндетті түрде, егер де адамдар осы ақпараттандыру жағынан және де қаржылық жағынан сауаттылықтарын көтерсе, яғни сауатты болса, онда олар интернет алаяқтықтардың құрбаны болмайды, және де өз қаражаттарын сақтап, яғни осындай қылмыстық түріне тап болмайды. Алаяқтар көбіне микроқаржы ұйымдары арқылы несие рәсімдейді. Қала берді, әлеуметтік желілер арқылы заңсыз отыз ойнатып, халықты құрығына түсіретіндер бар. Әлеуметтік желіде бәрі ашық, халық жарнама, тауарлар мен қызметтерді көп қарайды. Алаяқтар осы жағдайды ұтымды пайдаланады. Сауатты сөйлеп адамды шатастырады. Сондықтан полицейлер белгісіз нөмір қоңырау шалса, құпия сөзді картаның нөмірін, операцияны растау смс-ін ешкімге айтпауға шақырады. Олар ұсынған мобильді қосымша шанада орнатпауға жет. Ал елдің жинаған қаражатын жымқырып жүрген алаяқтар жайлы тұрғындар не біледі? Бұл сұраққа жауап іздеп өскемендіктерді сөзге тарттық. Банктен звондайды, код келді деп, или сізге кредит шығып тұр деп звондайды. Біз оған ответ бермейміз, көбіне қоя саламыз. Және таныстырып жатыр ғой, оның түгелі дұрыс, біреу біледі, біреу білмейді. Ойым осы.
халықтың арасында енді көптеп алаяқтыққа кездесіп жатады. Өзіңіздің таныстарыңыздың арасында осындай жағдайлар болған кездер есіңізде бар ма? Алаяқтық, иә, болған кезімізде есімізде. Ондай үлкен кісіге папындарға хабарласқан кезде, тәтелерге хабарласып кодты айтып салған кезде, ақшасын снимать еткен кезде болған. Интернеттен бәрін көп оқып жатырмыз, көп оқимыз қазір. Сондықтан мен өзім көзім ашық адам халыққа да айтарым, албатта телефондарға сенбеңіздер, албатта артық көрсетіп жатқан үлкен-үлкен қызықтыратын сомалар бар ғой. Соларға қызықпаңыздар, оның бәрі алдамшы, тегін нәрсе жоқ дегім келеді. Я вот с департаментом вот недавно. Жақында маған департамент қызметкерімін деп хабарласты. Олармен көп сөйлеспеуге тырыстым. Себебі алаяқ болуы мүмкін. Қазір көбісі түрлі мекемеден қоңырау шалып тұрмыз деп айтып жүр. Сондықтан мен бөтен нөмірден қоңырау шалса, оған жауап бермеуге тырысамын. Не сталкивалась, и дай бог не столкнусь. Әзірге алаяқтармен кездесіп көрмедім, және де кездескім де келмейді. Бұл әрине жағымсыз жаңалықтардың бірі. Түрлі жағдайларды естіп жатырмыз. Келеңсіз жайтпен бетпе-бет келгендерге жаным ашиды әрине. Алаяқтар бұрын да болған, дегенмен сақтықта қорлық жоқ. Қайырлы күн, сізге банктен хабарласып тұрмыз. Интернет алаяқтар айланың түрлі амалдарын тауып, күннен күнге әкілене түсуде. Қазір кез келген адамға дәл осылай қоңырау шалып, өздерін банк қызметкерлері ретінде таныстыру мүмкін. Жыл басынан бері дәл осындай ғаламтор алаяқтарына 13 мыңнан астам азамат алданып қалған. Стоп алаяқ жедел алдын алу шарасы аясында тәртіп сақшылары өңірдің ірі кәсіпорындарының бірі Восток Молоко акционерлік қоғамымен бірлесіп, интернет алаяқтықтың алдын алу туралы ақпарат қамтылған бірінші қажеттіліктегі өнімде партиясын шығарды. Алдағы уақытта мұндай акциялар тұрақты түрде өткізілетін болады. Барлығын сақ болуға және алаяқтардың айла амалдарына алданып қалмауға шақырамыз. Егер сізге қатысты заңсыз әрекеттер жасалса, 102 арнасына дереу хабарласуыңызды сұраймыз, дейді тәртіп сақшылары. Интернет алаяқтық қазіргі қоғамның ең өзекті мәселесіне айналды. Тәртіп сақшыларының сөзіне сүйенсек, қаскөйлердің арбауына түсіп, қаражатынан қалғандар саны күн санап өсуде. Полиция басқармасы, атап айтқанда, интернет алаяқтық қылмысына қарсы күрес басқармасына қызмет атқарамын. Бұл салада атап айтатын болсақ, жыл басынан бері 800-ге жуық қылмыстық іс келіп тіркелді, қылмыстық іс қозғалды. Жоғарыда атап өткен 800-ге жуық қылмыстық істің сараптама жасау арқылы жедел қызмет атқару барысында 80-ге жуық тұлға анықталды, 80-ге жуық жаңа қызметтік іс сапар барысында Қазақстан аумағында атап айтатын қалаларда, атап айтқанда Шымкент, Астана, Тараз жағына және де басқа да қалаларда жаңағы қылмыс жасаған тұлғалар анықталып, ұсталынып, жаңағы атап айтқан 80-ге жуық қылмыстық іс сотқа жолданды деуге болады. Сотқа жолданған кезде жәбірлеушілердің ақшасы қайтарылып, жаңағы қозғалған 80-ге жуық қылмыстық іспен процессуалдық шешім қабылданды. Жалпы сома қандай? Жаңағы сотқа жолданған процессуалдық шешім қабылданған қылмыстық іс бойынша жуық шамамен мөлшерге алатын болсақ 17-18 миллион ақша жаңағы жәбірленуші тұлғаларға қайтарылды. Қолда бар қаражатынан айырылып қалмас үшін қайтпек керек. Бұл сауалға Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің криминалдық полиция басқармасының аса маңызды істер жөніндегі аға жедел уәкілі Рауан Дулатұлы былай жауап берді. Кеңінен таралып жатқан қылмыстарды айтатын болсақ, жаңағы WhatsApp желісі арқылы жаңағы жәбірленушілерге өзінің танысы, туысы, досы атынан SMS хабарлама жіберу арқылы өзін таныстырып, белгілі бір жағдайларды мысалға келтіріп, ақша сұрау тәсілі өте таралып жатыр. Және де банк қызметкерлері атынан белгілі бір мемлекеттік қызметкер, жаңағы мектеп директоры, қандай да бір салада істейтін тұлғаның атынан жаңағы өзінің бағынышты қызметкерлері не SMS хабарлама жіберу арқылы ақша сұрау, қарызға сұрау сол түрлері қазіргі кеңінен таралып жатқан қылмыстардың түрі болып табылады. Аймақта интернет алаяқтық тақырыбында дөңгелек үстелдер жиі өткізіліп отырады. Кезекті жиын облыс орталығында ұйымдастырылды. Күн тәртібіндегі басты мәселе интернет алаяқтық.
Дөңгерек үстелге облыстық сот өкілдері, полиция қызметкерлері және қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің мамандары, банк саласының өкілдері қатысты. Келеңсіз жайтқа тап болған азаматтарды да жинадық. Мақсат жапа шеккендерге заң аясында көмек көрсету. Осындай мысалдар арқылы тұрғындарды ақпараттандыру. Қазіргі уақытта азаматтарға келтірген шығын көлемі 1,5 миллиард теңгені құрайды. Бұл азаматтардың атынан қаскөйлер онлайн несие рәсімдеген көрінеді. Құрметті көрермен, бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Үнемі қырағылық танытып, сіз бен бізді интернет алаяқтардан қорғайтын дәл осы киберпол жасағының қызметкерлері. Сөз соңында айтарым, цифрлар әлемінде сақтық шараларын ұмытпаңыз. Сізбен бірге болған мен, Нұртас Қайролдаев. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.